көмірдің үстінде отырған павладарда қатты отын тапшылығы бар екендігін жаңалықтарымыздың алдыңғы санында айтқан болатынбыз тіпті кейбір көмір кеніштерінде кезек күткен көліктер де көрсетілді ал қала тұрғындары болса қатты отын жоқ деп шағымдануда осы мәселеге байланысты жергілікті әкімдікпен пен көмір өндіруші кәсіпорын өкілдері түсініктеме берді айтуларынша жауған жаңбырдың әсерінен жол балшыққа айналып жүк көліктерінің жүріп тұруына кедергі болған соның салдарынан кезек түзіліпті ал көмір келген көліктерге талапқа сай қатты отын тиеп жатқандығын жеткізді тіпті биылғы жылы майкөбе көміріне сұраныс 143 пайызға артқан я возьму көмір тапшылығы жоқ күніне 100-115 көлікке көмір тиеп жатырмыз Бұлтырда осылай болған тек бағасының көтерілгені болмаса көмір бар біз қазір 7500-тенгеден саудалаймыз бізде көмір қоры жеткілікті дизель отыны қымбаттаған соң жеткізі берушілер бағаны көтеріп отыр сондықтан көмір жоқ деп шу шығаруға болмайды көмір кенішінде 7500 тенгеден саудаланатын қатты отынның бағасын жеткізушілер неге соншама аспандатып жіберді деген сауал туындайды мұны мамандар дизель отынының қымбаттауымен байланыстырып отыр павлодар облысындағы майкөбе кеніші қатты отынның бірнеше түрін өндіреді мамандар қайсысына сұраныз көп сол сұрыпты көбірек шығарамыз дейді жауаптылардың сөзінше көмір тасымалдайтын вагондардың жүру тәртібі өндіріс процесіне өзіндік әсер етеді екен мәселен вагондар уақытылы көмір кенішіне бармайтын болса әлбетте ұзын сонар кезек түзілет тіпті қарапайым халықтың өзі отын таба абдырап қалат. қазір дәл осы кезең болып жатыр дейді кеніш басшысы бұл мәселе жуық